Пробация қызмет аясында құқық саласын ізгілендіру өз нәтижесін беруде. Сотталғандарға әлеуметтік құқықты көмек көрсету үлкен мәнге ие. Шартты түрде бостандыққа шыққан жазасын өтеушілер оқшауланбай, оларды түзеу үшін қоғамдық жұмыстарға ғана емес, іс-шараларға да тарту маңызды. Қостанайда жастар ресурстық орталығы пробация қызметкерлерімен бірлесе отырып, ұлыстың ұлы күніне арналған мереке ұйымдастырды. Владислав Зонингрин жазасын өтеуші. Осыдан бірнеше жыл бұрын ұрлық жасап, бүгінде сол әрекет үшін қатты өкінетін айтады. Жазасын өтеу мерзімі мамыр айында аяқталмақ. Осындай ұлттық мерекеге қатысу ол үшін үлкен мәртебе және тәрбиелік маңызы өте зор. Пришел сюда посмотреть мероприятие. Наурыз мейрамын көруге арнайы келдім. Таңның атысымен осы жерден барлығын тандана қарап жүрмін. Керемет мейрам, қазақ елінің ұлттық тағамдары бауырсақ, наурыз көжеден дәм таттым. Біз сияқты жаза басып, айыпты болғандарды қоғамнан бөлмей, мерекеге шақыру мен үшін үлкен құрмет. Іс-шара ұлттық ойындармен бастау алды. Жазасын өтеушілер қолдарына асық алып, нысананы көздеді. Мы работаем с молодежью от 14 до 35 лет. Біздің барлығы шараларымыз студенттермен, мектеп оқушыларымен байланысты. Дегенмен бұл шектеу емес. Біз өңіріміздің барлық жастарымен тығыз қарым-қатынастамыз. Осыған байланысты Наурыз мерекесі қарсаңында біз пробация қызметінің есебінде тұрған жастармен арнайы іс-шара өткіздік. Бүгінгі бағдарламада салт-дәстүрлерден үзінді қойылып, ұлттық ойындар ұсынылды. Сонымен қатар тағамдардан дәм татқызып, оның тарихы жайында баяндадық. Сонымен қатар концерттік бағдарлама аясында салт-дәстүрлерден көрініс қойылып, мағынасы жайында егжей-тегжейлі баяндалды. Ұлттық дәстүрлердің қатарында тұсау кесу мен сырға салу рәсімі назарға ұсынылды. Организовал молодежный ресурсный центр для лиц, состоящих на учете службы пробации города Костанай. Бұл шараға мұрындық болған жастар ресурстық орталығы. Олар пробация қызметінде есепте тұрған азаматтарды арнайы шақырып, керемет мерекелік шара өткізді. Бағдарламаның басты мақсаты Қазақстанда мекен ететін азаматтар өз тарихын, салт-дәстүрлерін танып білу. Жазасын өтеушілерге мұндай шаралар жақсы серге деген талпынысын арттырады. Істі болғандармен жұмысты күшейту қажет. Әсіресе жазасын өтеп шыққандардың еңбекпен қамтылуын, тұрмыстық жағдайын бақылауға алған маңызды. Сондықтан да біз олардың тұрмысын жеңілдету мақсатында қолымыздан келген іс-шараларды жүзеге асырып жатырмыз, дейді сала мамандары. Оразғали Нұрғалиев, Олжас Есенжігітов, Қостанай телеарнасы.